Атырау облысында азық-түлік бағасы шарықтап тұр. Карантинде табысыз қалған өңір тұрғындары соңғы уақытта осылай деп наразылықтарын білдіруде. Осы ретте тағам құнын қадағалап, оны тұрақтандыру үшін облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұрлыбаев қаладағы бірнеше сауда нүктелерін аралап, кәсіпкерлермен тілдесті. Қара халықтың қалтасын жұқартқан көкөніс пен ет құны қашан тұрақталады? Бағаны шектен тыс көтеретін кімдер? Әріптесім Қымбат Дайырқызы тарқатсын. Қазір облыста ұн өнімдері мен әлеуметтік маңызы бар өзге азық-түліктің құны тұрақты, сортына қарай қолжетімді бағада іздеп табуға болады. Десе де соңғы уақытта тұрғындар ет, жеміс-жидек, көкөніс құны аспандады дейді. Мәселенің аққарасын ажырату үшін облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұрлыбаев ең алдымен Дина базарына барды. Мұндағы көтерме саудагерлерде картоп 310 қырыққабат пен пияз 110 теңгеден саудалануда. Кәсіпкерлер баға әлі де төмен дейді. Картошка Күні кеше жоқ болып бағы қашты. Енді бүгін күнде келіп атыр, жайлап түсіп атыр. Қазір 330 болды күні кеше. Қазір 310-300-ге дейін бере аламыз. Көбейіп атыр кішкене. Қалып, түсе береді енді жайлап. Уже өткенде айтқандағыдай астраханский сезон басталды. Уже келесі аптаға уже нормаға келеді картошка. Саудагерлер азық-түлік құнын барынша қолжетімді бағада өткізіп жатқандарын айтады. Тауар құнының шарықтауы көршілес елдерге тікелей байланысты дейді олар. Бүгінде көршілес елдерден картоп 280-290 теңгеден келеді. Біздің жолымыз бар, салығымыз бар, жұмысшыларға төлейтін ақымыз бар. Дегенмен біз үстіне 10-15 теңгеден артық ақша қоспаймыз. Міне, пияз бен қырыққабатты да 110 теңгеден сатып жатырмын. Ал сәбіз менде жоқ. Себебі ол қазір өте қымбатқа шығып тұр. Сол себепті алмаймын. Маған тиімсіз. Осы базарда шамамен 5-6 ғана көтерме саудагер бар. Қазір біз картоп әкелуді тоқтатсақ, өзге жақтан келетіндер оның бағасын мүлде аспандатып жібереді. 17 жыл осы жерде нанымызды тауып отырғасын. Ондайға біздің дәтіміз бармайды. Қара халықтың қамын ойлаған өңір басшысының орынбасары саудагерлерге бағаны шектен тыс шарықтатпай тұрақты ұстауға жеттігін түсіндірді. Жылда өзі осындай мына мешті зөне дейді ғой. Сол сезонда бір ай жарымдай қымбатшылық байқалып, бірақ енді осындай уақыт екен деп, бір уақытша пайдаланып қалайық деп нетпеңіздер, енді халықтың да жағдайын ойлау керек. Қазір енді қымбатшылық жатыр, жанармай қымбатшылық жатыр, жаңағы сол себепті жол ана шығындары қымбатшылық жатыр. Енді аздап болса да енді сіздерге табыс осымен жұмыс жасап жатсыздар, енді табыстарыңызды көрмеңіздер деп айтуға болмайды. Но бірақ халықтың да өзіміздің облыс тұрғындарының да жағдайын ойлап көп қоспай мүмкіндігінше осы бір неден өту керек деп ойлаймын енді. Ал әңгіменің түп төркіні тұрақтандыру қорының бостығында. Алайда онда жиналған өнім межеленген уақытқа дәл жеткен. Билік өкілдері бұл үйреншікті құбылыс дейді. Тұрақтандыру қорына өткен жылдың өнімдерін алғанбыз. Оны қыс бойы біз өткізіп шықтық. Ол кеше енді сәуір айының аяғына дейін өзінің 6 ай мерзімін сақтап, сол уақытқа дейін өткізілді. Одан кейін енді жаңа өнімдер әкеліп жатыр. Енді жергілікті өнімдер осы маусым айының аяғына, шілденің басына қарай шығып, оларда халыққа таратылатын болады. Жалпы біз бақылауды ұстап отырмыз бұны. Әрине, біздің енді заңдылыққа сәйкес кейбір ары қарай әсер ете алмайтын да мүмкіндіктеріміз бар. Жаңағы кейбір жіберіп жатқан. Бірақ жалпы алғанда жұмыс атқарылып жатыр. Бұл ел бойынша солай жасап жатқан дүние. Кейін салаға жауаптылар Аламан базарына да барды. Апта сайын ұйымдастырылатын жәрмеңкеде кісі қарасы қалың. Ал азық түлік бағасы қол жетімді. Жұмыртқа құны 26 теңгеден басталса, сиыр етінің бір келісі 1800, қой және жылқы еті 2000 теңгеден жоғары. Мамандардың айтуынша, қожалық иелерінің арасында түске дейін өнімін 100% өткізіп болғандар да бар. Өздеріңіз көріп тұрғандай, халықтың сұранысы өте жоғары. Ет қазір келіп жатыр, таңертеңнен бері 8-ден бері осы Аламан базарында халық. Сонымен қатар бүгінгі жәрмеңкеде ветеринарлық инспекция мен санэпидстанцияның да мамандары жүр. Барлық продукцияның құжаттарын бәрін тексеруде. Бәрі құжаттары стандартқа сай. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұрлыбаев мал базарына да арнайы барды. Халық жар салып жырлаған 130 мың теңгенің қойын іздеп таба алмады. Бұл жердегі тоқтылардың бағасы 35 мыңнан басталады. Ең үлкендері 70 мыңның ар жақ бер жағы. Ал төрт тұяқтылардың құнына көңілі толмайтын жұрт оған кететін еңбек пен азық құнын да ойлау керек дейді саудагерлер.
Құрбан Дайырқызы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.